Армысыздар, эфирде жаңалықтар студияда Рыскүл Айткарымқызы, сурд аудармашы Жандос Әділов. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына тоқталсақ. Семейде бақылау бекеттері алынып тасталды, алайда полиция қызметкерлері кезекшілік атқаруда. Қаламызда саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алды. Семейліктер алаш арыстарының ескерткіштеріне гүл қойып, рухтарына тағзым етті. Семейде 65 адамды кене шаққан дегенмен өңірімізде кене энцефалиті тіркелген жоқ. Бірінші маусымда ел бойынша соның ішінде Семей қаласындағы бақылау өткізу бекеттері алынды. Автокөліктердің қозғалысына тосқауыл жоқ. Жүргізушілер еш шектеусіз қалаға кіріп шығалады. Айта кетерлігі бетон бөгеттері алынғанмен полиция қызметкерлерінің кезекшілігі жалғасады. Бақылау өткізу пункттерін алу жөніндегі шешімді республикалық көлік комитеті шығарған. Бұл мәліметті қалалық ішкі саясат бөлімі мен полиция басқармасының баспасөз қызметі растап отыр. Қалалық ішкі саясат бөлімінің жетекшісі Нұржан Есенжоловтың айтуынша, бақылау өткізу бекеттерінің республика аумағы бойынша алынғанымен қалашілік санитарлық шаралар сақталады. Әр азамат өзінің және өзге адамның денсаулығына жауапты болуы керек, деді бөлім жетекшісі. Шығыс Қазақстан облысында коронавирус инфекциясын жұқтырған 16 адам анықталды. Оның 5-еуі Семей, 4-еуі Жарма, 3-еуі Үржар, 2-еуі Бородулиха және 2 науқас Шаманайха ауданының тұрғындары. Эпидемиологиялық көрсеткіштер бойынша 13 науқастан зертханалық талдаулар бұрынырақ коронавирустық инфекция ауруын жұқтырған адаммен қарым-қатынаста болған тұлға ретінде, бір науқас әйел адамнан Ресейден келген тұлға ретінде жедел респираторлық вирусты инфекция белгілерімен түскен бір науқастан мониторинг жасау кезінде және бір науқастан скринингтік тексеру барысында алынған. Қазіргі уақытта қауіпті вирусты жұқтырған науқастардың барлығы инфекциялық стационарға жатқызылды. Байланыста болған адамдарды эпидемиологиялық тексеру және медициналық тексеру жүргізу үшін тауарлар мен көрсетілген қызметтердің сапасын қадағалау аумақтық басқармасының мамандары мен медицина қызметкерлерінен құралған мобильді топ ұйымдастырылып, ошақтарға қорытынды дезинфекция жүргізілуде. Эпидемиологиялық тергеу және эпидемияға қарсы шаралар жалғасуда. Осы уақыттағы жағдай бойынша облыста коронавирусты жұқтырған 135 адам тіркелді. Хабарым жалғастырамыз. Шығыс Қазақстан облысында санитарлық нормаларды сақтамаған 300-ден астам нысан анықталды. Аймақта арнайы құрылған мобильді топтар карантин шектеуі жеңілдетілгеннен кейін жұмысын қайта бастаған нысандарда санитарлық эпидемиологиялық қауіпсіздік талаптарының сақталуын тексеруде. Облыстық тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше 18 мен 31 мамыр аралығында Өскемен, Семей қалалары мен 17 ауданда 1722 объектіге рейд жүргізілген. Оның ішінде 737 дүкен, 583 азық-түлік емес сауда орны, 145 дәмхана, 98 сауда үйі, 39 шаштараз, 27 дәріхана қамтылды. Сонымен қатар 51 нысанның жұмыс істемей тұрғандығы анықталған. 336 нысанда 435 заң бұзушылық анықталды. Нақты айтқанда санитарлық дезинфекциялық режимнің бұзылуы 144, келушілер арасындағы әлеуметтік қашықтың бұзылуы 53, маска режимін бұзу және жеке қорғаныс құралдарының жоқтығы 12 делінген хабарламада. Әуелі барлық кәсіп иелеріне ескерту жасалып, түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Семейде саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алды. Бұл күні зиялы қауым мен қоғам өкілдері Алаш қозғалысының көсемі Әлихан Бөкейхан мен белгілі абайтанушы ғалым Қайым Мұхамедхановтың ескерткіштеріне гүл қойып, нәубет жылдары көз жұмғандардың рухына тағзым етті. Семейдегі еске алу шаралары алдымен Алаш қозғалысының жетекшісі Әлихан Бөкейханның ескерткішінің маңынан басталды. Атаулы дата қарсаңында мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына үндеу жариялап, саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау үшін арнайы мемлекеттік комиссия құруды тапсырды. Біз жазықсыз жазаланғандардың әрқайсысын есте сақтау арқылы ғана кемел келешекке жол ашамыз. Болашақтың берік негізі тәуелсіздіктен бастау алады. Өткен ғасырда жазықсыз жапа шеккендердің рухына тағзым ету баршамыздың перзенттік борышымыз деген болатын президент. Қасым Жомарт Кемел Тоқаевтың көтеріп жатқан мәселесі бүгінгі саяси құрбандарға
қатысқан азаматтарын барлығын мемлекет комиссия арқылы ақтау. Яғни бұл тек қана Қазақстанда жүрбет. Осындай Қазақстан саясатын дұрыстығын жасырпақ соны түсіну керек. Зұлмат жылдар 4 миллионға жуық қандасымыз ашаршылық, жаппай қудалау, қуғын сүргінді бастан өткерді. 100 мыңнан астам адам халық жау атанып, 25 мың адам жазықсыз мерт болды. Қанша адамды репрессиялаған. Міне солардың бір бөлігі ғана ақталған. Қарасақ, бәленбай категориядағы адамдар, оның ішінде қарапайым адамдар да бар. Колхозшылар, жұмысшылар, дін иелері, бұрын ғана толып жатқан көтерілістер болды. Соған қатысқандар мүлдем ақталмаған. Сонтан соларды іздеп тауып, ақтап, олардың жақсы есімдерін ұрпағына қайтару, ортаға қайтару қасиетті парыз болып есептелінеді. Саяси қуғын-сүргін құрбандарының кейбіреуі ақталмады, сондықтан олардың есімін жаңғырту керек. Себебі бұл келешек ұрпақ үшін қажет, дейді ғалымдар. Әлі де ақтайтын, әлі де алтын есімдерін еске алатын жандардың барлығы байқалып отыр. Анау 21-22 жылдардағы аштық, 30-32 жылдардағы аштық, 37 жылдардағы зобалаң, 51 жылдардағы тағы айналып келген сол зобалаңның салтыны осының барлығы талай азаматтарымызды жойып жіберді. Қоғын сүргін күн дегенде біз жай ғана гүл қойып, сонымен басымызды иіп қайтумен шектелмей, әлі де ашылатын сырлардың, ашылатын тарихтың бар екендігін ескеріп, үнемі де осы мәселеге әсіресе жастар көңіл бөлу керек. Қаламыздағы еске алу шарасы белгілі абайтанушы Қайым Мұхамедханов ескерткішінің маңында жалғасты. Оған ғалымның ұрпақтары да қатысты. Қайым Мұхамедханов НКВД түрмесінде талай қатыгездік пен қорлықты бастан өткерсе де, өзінің ұстазы Мұхтар Әуезовтің Абай мектебі жайлы идеясы мен ғылыми зерттеу жұмысынан бас тартқан жоқ. Память – это основа совести народа. Елдің болашағы рухани даму өткен тарихқа құрмет көрсетуден басталады. Қазақстанда 1997 жылдан бері еліміздің тарихындағы ақтаңдақ беттерге тереңнен үңіле бастады. Биыл атамыз, яғни Қайым Мұхамедхановтың әкесі Мұхамедхан Сейітқұловтың туғанына 150 жыл. Ол да 1937 жылы репрессия құрбаны болған. Если говорить о моем дедушке Қайымы Мұхамедханов... Менің атам Қайым Мұхамедханов туралы айтар болсақ, Алаш Орда ізбасары ретінде оның тарихқа қосқан үлесі зор. Бұл шара арқылы алаш арыстарын еске алып, рухтарына тағзым етеміз. Ел болу үшін мәдениетіміз бен төл тарихымызды білуіміз керек. Ашаршылық пен саяси қуғын сүргін қасіретін зерделеу, зерттеу, ғылыми жүйеге келтіру тарих үшін қажет, дейді еске алу шарасына қатысқандар. Рустам Адвасова, Нұргүл Садықова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Бар әлемді шарпыған коронавирус пандемиясы біздің елді де сырт айналып өткен жоқ. Қазақстандықтар 2 айға жуық төтенше жағдай режимінде өмір сүріп, қатаң карантиндік шараларды бастан өткерді. Бірқатар өңірлерде шектеу шаралары әлі де сақталуда. Қиын уақытта алдыңғы шепте жүріп, ауру жұқтырғандардың денсаулығы үшін арпалысқан дәрігерлермен, оқушылармен қашықтан жұмыс істеп, білім берген ұстаздардың еңбегі зор. Осыған байланысты ел президенті ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің отырысында аталмыш сала өкілдерін назардан тыс қалдырмай, еңбекақыларын ұлғайтуды тапсырды. Бүгінде елімізде пандемияның шарықтау шегі өтті. Әйтсе де қауіп сейілген жоқ. Індетпен күрес шаралары жалғасуда. Бұл ретте медицина қызметкерлерінің әлеуметтік ахуалы басты назарға алынды. Індет белең алған тұста кәсіби біліктілігі жоғары дәрігерлердің тапшылығы анық сезілді. Бұған еңбекақының аздығы мен дәрігерлер құқының тиісті деңгейде қорғалмауы себеп болған. Осыны ескерген мемлекет басшысы үкіметке биылдан бастап дәрігерлердің еңбекақысын кезең-кезеңмен көтеруді тапсырды. Жағымды жаңалықты естіген ақ халатты жандар ризашылықтарын білдіруде. Солардың бірі COVID-19 бойынша шұғыл бригаданың дәрігері Айгерім Айтжанова. Еліміздің президенті Қасым Жомарт Тоқаев Кемелұлының 2020-2023 жылдар аралығында медициналық қызметкерлердің жалақысын өсіретіне біз өте қатты ризамыз. Біздің осы медицина саласындағы жұмыс істеп жүрген қызметкерлердің жұмысын, еңбегін, адал еңбегін бағалағандарыңыз үшін қатты қуаныштымыз. Мен жас маман ретінде өте қуаныштымын. Денсаулық сақтау
саласындағы біздің әртестеріміз жұмыстарын одан да тиянақты және үлкен жауапкершілікпен ары қарай жұмыстарын атқаратына толығымен сенімдімін. Кеңес барысында мемлекет басшысы білім мен ғылымға да көңіл бөлінетінін жеткізді. 2025 жылға дейін білім саласына бөлінетін қаражат 6 есеге, ал ғылымға жұмсалатын қаржы 7 есеге дейін өседі. Сондай-ақ бұл салада түбегейлі реформалар орын алады. Ұстаздар мен студенттердің және ғалымдардың әлеуметтік ахуалын жақсарту мәселесі назарға алынатын болады. Ұрпақтың білімді болуы және білім сапасының әсер ететін фактор әрине ол педагогтардың мәртебесі мен кәсіби шеберлігі. Сондықтан ұстаздардың мәртебесін көтеру, беделін арттыру, қоғамда танымал ету, еңбектерін бағалау мәселелері қолға алынатын болды. Педагогтар үшін бұл өте тамаша жаңалық. Ұстаздарға жасалған сый-құрмет, еңбектерінің бағалануы әр ұстаздың шығармашылық қабілетін шыңдауы тиіс. Атап өтерлігі, алдағы уақытта педагогика мамандықтарында оқитын студенттердің шәкіртақысы 26 мың теңгеден 42 мың теңгеге дейін, ал докторанттардың стипендиясы 150 мың теңгеге дейін артады. Бұдан бөлек мемлекет басшысы үкіметке жоғары оқу орындары оқытушыларының еңбекақыларын көбейту мәселесін қарастыруды тапсырды. Гүлназ Қаукен, Семей телеарнасы. Семейде бүгіннен бастап халыққа қызмет көрсету орталықтары жұмысын бастады деп хабарлайды Қазақпарат. Вирустың таралу қаупі сақталуына байланысты халыққа қызмет көрсету орталықтарында электронды форматта қолжетімді емес қағаз қызметтер көрсетіледі. Орталыққа бару үшін кезек уақытын 14-14 байланыс орталығы немесе egov.kz порталындағы арнайы сервис арқылы алдын ала брондау қажет. Кезекті алдын ала брондау шаралары семейліктер мен орталық қызметкерлерінің қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында қабылданды. Сондай-ақ халыққа қызмет көрсету орталықтарына келген кезде маска режимін сақтау қажет дейді. Азаматтарға арналған үкімет Шығыс Қазақстан облысы бойынша филиалының директоры Азамат Есенболов. Өзгеде жаңалықтар. Келісім, тұрақтылық, халықтар достығы, ұлттар мен ұлыстар арасындағы өзара сыйластық пен татулық мемлекет дамуының негізгі кепілі. Бейбітшілік пен береке бірліктің бастауына айналған Қазақстан халқы ассамблеясының орны бөлек. Бір шаңырақ астында тату тәтті өмір сүріп жатқан ұлттар ел дамуына барынша үлес қосуда. Биыл аталмыш ұйымның құрылғанына 25 жыл. Осы жылдар аралығында ассамблея өзінің өміршеңдігін дәлелдеді. Іргелі қайналды. Шығыс Қазақстандағы облыстық достық үйі 1992 жылы ашылған. Еліміздің әр өңірінде негізі қаланған достық үйлер мен этномәдени бірлестіктердің ұстанған бағыты бір. Әр ұлттың тілі мен дінін, мәдениеті мен тарихын сақтау және жастарға насихаттау. Достық үйлері қазір дамып келе жатыр, өздерінің үлестерін қос келеді. Ең осындай бастамалармен көзге түсіп отырған достық үйлер Семей қаласының достық үйі, Бесқарағай ауданының достық үйі, үстіміздегі жылы Үржар ауданында қоғамдық келісім орталықтары ашылды. Мысалы жаңа айтып кеткендей, бұл этномәдени бірлестіктер осында жиналады, өздерінің мәдениетін, тілін үйренуге және айтып кеткендей қоғамдық келісім орталықтары тек қана ұлттар мен жұмыс істемейді, этномәдени бірлестіктермен жұмыс істемейді, сондай-ақ қоғамдық әртүрлі институттар, аналар кеңесі айтып кеткендей және қоғамдық келісім кеңестері бұл осы біздің қоғамдағы көтеріліп жатқан мәселелерді қарап, олардың шешу жолдарын бойынша көмектесіп осындай жұмыстармен айналысады. Облыстағы этномәдени бірлестіктер әр ұлттың тарихын, мәдениетін, салт-дәстүрін сақтауға жұмыс істейді. Жылдар бойы құндылығын жоғалтпаған байқаулардың бірі славян ұлтының балалар арасында өткізетін дәстүрлі шаралары. Мұнда балалар шығарма, әдеби очерктерді жазып, белгілі бір тарихи оқиғаға байланысты таныстырылым жасайды. Большое направление нашей работы. Біздің жұмысымыздың үлкен бағыты халықтық күнтізбеге арналған. Халықтық мәдениет тізімі арқылы атаулы күндермен жұмыс істейміз. Рождество, Масленица, тағы басқа мейрамдар шығармашылық ұжыммен бірге атап өтеміз. Ата-баба дәстүрін сақтай отырып, осындай мерекелер шама шарқымша өткізуге тырысамыз. Бірлік береке бастауы, жүзі басқа болса да жүрегі бір, тілі басқа болса да тілегі бір ұлттар, әлі де талай игі бастамалар мен мерекелі шараларда топ жарары сөзсіз. Этносаралық достық елдің өркендеп, һәм экономиканың дамуына септігін тигізері анық. Гүлназ Қаукен, Аяулым Смағұлова, Елдос Жұпанов.
Президент Касым Жомарт Токаев барша қазақстандық балаларды бүгінгі халықаралық мерекелермен құттықтады. Ол Твиттер парақшасында мейрамның маңызына тоқталып, бұл өскелең ұрпақтың амандығын, денсаулығы мен қауіпсіздігіне аға буынның жауапты екенін еске салатын мереке. Еліміздегі әр бала мейірімге бөленіп, балалық шағын бақытты әрі қызықты өткізуге қақылы екенін атап өтті. Бірінші маусым халықаралық балаларды қорғау күніне биыл көпшілік шаралар өткізілмесе де жеткіншектер назардан тыс қалған жоқ. Облыс әкімі Даниал Ахметов пен қала әкімі Ермак Сәлімовтің атынан көп балалы және аз қамтылған отбасыларында тәрбиеленіп жатқан дарынды балаларға ноутбуктар мен планшеттер сыйға тартылды. Сондай-ақ Нұр Отан партиясының қалалық филиалы мен іскер әйелдер қауымдастығы азық-түлік жиынтығын таратты. Үңкәр Серікқазы оқу озаты, сондай-ақ ол биыл бірден бірнеше вокалдық байқаулардың жеңімпазы атанды. Оқудағы және шығармашылықтағы жетістіктерін ескере отырып, балаларды қорғау күнінде оған планшет сыйға тартылды. Мектеп әкімшілігіне, Нұр Отан партиясына, қала әкіміне және де өзімнің ұстаздарыма барлығына рахмет айтамын. Барлық әлемдегі балаларды мейрамдарымен құттықтаймын. Бәріне денсаулық, жақсы денсаулық барлығына тілеймін. Сондай-ақ Нұр Отан партиясының қалалық филиалы Жас Отан жастар қанаты мен іскер әйелдер қауымдастығы ата-аналарға алғыстарын білдіріп, азық-түлік жиынтығын табыс етті. Өз кезегінде олар да балаларын назардан тыс қалдырмағандарына ризашылықтарын білдірді. Алғысымызды білдіреміз. Осындай дарынды балаларды қолдап жатқандарына, баламыз енді жақсы оқиды мектепті, беске бітірді. Бұл жолы оқуда, шығармашылықта және спортта жетістіктерге қол жеткізген көп балалы және аз қамтылған отбасыларының балалары сыйлықтарға ие болды. Айта кетерлігі, бұл жанұялар бірде бір рет көмек сұрамаған және алмаған. Қолдауға ие болғандардың тізімін білім бөлімінің қамқоршылық кеңесі дайындаған. Данный список на получение. Қалаға тізім бойынша 5 планшет және 3 ноутбук бөлінді. Жеткіншектер көп балалы және аз қамтылған отбасыларынан таңдалды. Бұлар бір ретте көмек сұрамаған, ешқандай қайырымдылық көмек алмаған көп балалы жанұялар. Әр отбасында 5-6 баладан бар. Семейлік Айдын Есеппаевтың қызы бірінші сыныпты үздік аяқтап, республикалық бейнелеу өнері байқауының жеңімпазы атанған. Ол да бүгін күтпеген жерден бағалы сыйлық алды. Ата-ананың басты міндеті лайықты тәрбие беру, дейді көп балалы әке. Көп балалы ата-аналардың бірі болып есептелеміз. Біздің бала шағымыз әтер ынталанып өзін бағы ғой, өзін істеп талапына сай істеп отырған сыйлықтарыңызға өте көп ризашылығымыз білдіргім келеді. Іскер әйелдер қауымдастығының мүшесі Шолпан Шегедекова мұндай қолдау қазірде өте өзекті, дейді. Өйткені гаджетсіз қашықтан білім алуды елестету қиын. Я думаю, что это для ребенка очень, наверное. Менің ойымша бұл өте қуанышты жағдай. Сонымен қатар, ол бұл сыйлыққа өз күшігермен, өз еңбегімен қол жеткізді. Енді оның өз бетімен сабаққа дайындалуына болады. Кейде бауырларымен бөлісе алады. Көптеген отбасында бұл мәселе балалар қашықтан білім ала бастаған кезде пайда болды. Сондықтан сабақ үшін гаджеттер керек болады. Айта кетерлігі, көп балалы және аз қамтылған отбасыларға жан-жақты қолдау көрсетілуде. Мұндағы басты мақсат – өскелең ұрпаққа сапалы білім мен саналы тәрбие беру. Рысқұл Мадваса, Бақытгүл Қазезел, Жамағзумов, Семей телеарнасы. Халықаралық балаларды қорғау күніне орай Ішкі істер министрлігінің Шығыс өңірлік әскери тергеу басқармасының офицерлері әлеуметтік көмекке мұқтаж отбасыларға қолдау көрсетті. Басқарма қызметкерлері балаларға арнайы сыйлықтар жинады. Онда тәттілермен қоса азық-түлікке толы базарлық қораптары бар. Барлық санитарлық эпидемиологиялық нормалар мен талаптарды сақтай отырып, олар Семей гарнизонына қарасты әскери бөлімдерде қызмет етіп жүрген 10 әскери қызметкердің отбасына барды. Олардың арасында мүмкіндіктері шектеулі балалар мен кәмелеттік жасқа толмаған балаларды тәрбиелеп отырған жалғызбасты аналар мен көп балалы отбасылар бар. Акция барысында қызметкерлер әр отбасында болып, балалар мен олардың ата-аналарын мерекемен құттықтап, ізгі тілектерін білдірді. Басты мақсат – әлеуметтік қолдауды қажет ететін отбасыларға назар аударып, ондағы тәрбиеленіп жатқан балаларға көмек қолын созу. Өйткен олар еліміздің болашағы, дейді Шығыс өңірлік әскери тергеу басқармасының қызметкерлері. Балалар күніне орай әскери қызметкерлердің балаларын арнайы құттықтап, әсіресе мүмкіндік шектеулі балалар мен жалғызбасты аналардың және шынымен қоғамнан әлеуметтік
қолдауды қажет ететін отбасыларын тәрбиелеп жатқан балаларды құттықтап, көмек қолын созу жөн көрдік. Семейде 65 адамды кене шаққан бұл өткен жылғы көрсеткіштен 10 есе аз. Әсіресе осы уақытта жәндіктердің аса белсенді екендігін ескерсек, бұл қалыпты жағдай деуге болады. Өңірімізде кене энцефалиті тіркелген жоқ дегенмен басқа да кене инфекциялары бар. Ондай жағдайда дәрігерге қаралу керек. Елімізде кенелер маусымы көктемде басталады. Ол кене энцефалитінің және өзге де ауруларды қоздыруымен қауіпті. Мамандардың келтіруінше Шығыс Қазақстан облысы кене энцефалиті, кене ірікет сүйозы және кене боррелиозы сынды үш кене инфекциясы бойынша эндемиялық аймақ саналады. Семей қаласы кене бөртпе сүзегі немесе ірікет сүйоз бойынша эндемиялық болып саналатын облыстағы 9 аумақтың қатарына енеді. Осы ауру бойынша біздің өңір табиғи қарқынды ошақ болып саналады. Себебі әдетте жалпы аурушаңдықтың 70%-на дейін тіркеледі. Основные симптомы пищевого рикетсиоза. Рикетсиоздың негізгі белгілері бұл дене қызуының көтерілуі, беттің ісінуі мен денеде көптеген бөртпелердің пайда болуы. Бұл кене энцефалитінен гөрі тыныш өтеді. 2020 жылғы эпидмаусымда қала бойынша кене рикетсиозды тіркелген жоқ. Семей қаласы бойынша кене шаққан жалпы 65 адам тіркелді. Оның ішінде 14 жасқа дейінгі 27 бала бар. Статистикаға сәйкес, қазір кенелер шағуының күрт төмендеуі байқалады. Былтыр 217 оқиға тіркелсе, биыл 67 жағдай орын алған. Мамандар мұны карантин кезінде адамдардың өзін-өзі оқшаулауымен байланыстырады. Айта кетерлігі, биыл кене шаққан 65 жағдайда асқынулар болмаған. Атап өтерлігі, кене шаққан жерді қасуға болмайды. Алып тастау үшін хирургке бару қажет. Егер мұндай мүмкіндік болмаса, кене шаққан жердің маңын жіппен байлап, оны тұрған жерінен алып тастағанға дейін көтеру керек. Кене энцефалитіне қарсы иммуноглобулинді енгізу үшін емдеу мекемесіне дереу жүгіну қажет. Иммуноглобулин прибывший. Семейге эндемиялық аумақтардан келгендер иммуноглобулин алмаған. Бұл тағы да төтенше жағдайға байланысты эндемиялық аудандардан келгендердің болмауымен байланысты. Бірақ эндемиялық аудандарда орналасқан семейліктер үшін міндетті түрде кене шағып алған жағдайда 3 күннен кешіктірмей эндемиялық аумақтардағы иммуно алдын алу пунктіне медициналық көмекке жүгіну керек. Алайда біздің қалада иммуно алдын алу пункті бұрын ересектердің жұқпалы аурулар ауруханасында болған. Қазір балалардың жұқпалы аурулар ауруханасында Гагарин көшесі 254-ші үйде орналасқан. Сол жерде иммуноглобулин алуға болады. Кене тек қала сыртында ашық табиғатта ғана емес, үйде де шағуы мүмкін. Олардың гүлмен немесе жануарлармен, заттармен киімге жабысып келуі әбден ықтимал. Бұл жәндіктер сәуір, мамыр және маусым айларында ерекше белсенділік танытады. Сондықтан мамандар осы кезеңде қауіпсіздік шараларын ерекше сақтау керектігін айтады. Рысқұл Мадвасова, Елмира Жүрсінбекқызы, Сәуле Байғалиева, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Жаңалықтардың толық нұсқасын semeytv.kz сайтынан көре аласыздар. Бүгінге осы, назарларыңызға рахмет, амандықпен жүздескенше.